Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар! Денисов орталық аудандық кітапханасы қазақ ағартушысы, мемлекет қайраткері, ақын және аудармашы, қоғам қайраткері, Алаш партиясының мүшесі Ахмет Байтұрсынұлының туғанына 150 жыл толуына орай Байтұрсынұлы оқулары челленджін бастайды. Ахмет Байтұрсынұлы. Тарту. Балалар, бұл жол басы даналыққа. Келіңдер, түсіп, байқап қалалықта. Бұл жолмен бара жатқан өзіндей көп. Соларды көре тұра қалалық па? Даналық, өшпес жарық, кетпес байлық. Жүріңдер, іздеп тауып алалық та.